Сәлеметсіздер ме, құрметті отандастар. Бүгін 17 қазан, мен Алға Қазақстан оппозициялық партиясының ұйымдастыру комитетінің мүшесі Иманғалиева Бибігүл. Бүгін мен осы айдың 25 қазан күні сағат 12-ден 2-ге дейін Шоқан Уәлиханов саябағында митинг өткізу жөнінде хабарлама бердік әкімшілікке. Митингтің тақырыбы кезектен тыс президенттік сайлау болдырмау, екінші тақырып құрылғалы тұрған барлық саяси партияларды тіркеу, үшінші қаңтар қырғын халықаралық деңгейде тергеу жүргізілу, төртінші барлық саяси тұтқындар босатылсын. Осы қазан айының 26 мен 27-сінде біздің Қазақстанға Еуроодақтың төрағасы Шарль Мишель келе жатыр. Осы кісі келердің алдында біз 25-сінде митингке хабарлама бердік және басқа қалалардың қоғам белсенділерін не үндеу тастаймын. Өздерінің әкімшіліктеріне барып, бізге қолдау көрсетіп, оларда да осындай хабарлама берсін. Халықаралық деңгейде біздің елімізде адам құқығы бұзылып жатқанын көрсін. Тоқаевтың екі сөйлейтінін көрсін. Халықаралық деңгейде әдемі қылып сөйлегенімен біздің еліміздің ішінде ешқандай бізде бостандық жоқ, сөз бостандығы жоқ, митинг бостандығы жоқ, жүріп тұру бостандығы жоқ. Осының бәрі өтірік екен халықаралық деңгейде көрсін. Алға Қазақстан!